Псевдо-салафизм ағымының біздің халқымызға тигізген зардабы ұшан теңіз. Ол қазақ жеріне ата-бабамыздың түсіне де кірмеген зауал алып келді. Ерлі зайыптыны ажырастырды, анасының асын арам деп ішпейтін ұрпақты өмірге әкелді. Бауырлар арасына сынақ ақты. Намаз оқитын мұсылманды кәпірсің деп айтқызды. Ал шынайы исламда мұсылмандар арасындағы қатынас қалай еді? Бұған хадистер арқылы жауап іздеп көрсек. Бұхари жинағында келген хадисте сахабалар пайғамбарымыздан кімнің мұсылмандығы абзал деп сұраған еді. Сонда Алла елшісі оған Алланың салаваты мен сәлемі болсын, мұсылман бауырларына қолмен және тілімен зиян тигізбеген адамның мұсылмандығы абзал деп жауап берді. Тағы бір хадисте пайғамбарымыз бауырмен бір жыл бойына араласпай қалу оны өлтіргенмен тең деген. Ендеше мұсылман бауыры түгіл баласын анасына қарсы шығарған псевдо-салафизм секілді жатағым қазаққа қаншалықты зарар әкелгенін ұғынамыз. Бүгінгі ұрпақ кез келген деструктивті ағымның соңы құрдым екенін жақсы білуге тиіс. Біз әр жақтан келген түбі шірік теріс ағымның емес, адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп ұран тастаған Абайдың өсиетінен нәр алуымыз керек.